Елорда эргесиндеги Кошу қаласында курлысы аяқталмаған әлеуметтік нысандар азаймай тұр. Бұл ретте мектеп жетіспеушілігі қатты байқалады. Тіпті кейбірінде 5000-ға жуық оқушы 3 ауысымда білім алып келеді. Бұдан бөлек жол сапасының нашарлығы мен ауыз су тапшылығы тұрғындарды қатты алаңдатып отыр. Бұл күрмеудің шешімі қалай табылмақ? Тілшіміздің бейне материалында толығырақ. Бұл Қосшы қаласында былтыр пайдалануға берілу керек болған мектеп. Алайда, құрылысы 2019 жылы басталған нысанның уақытылы тапсырылмауына қаржы тапшылығы себеп болған. Әкімдік өкілдері мен мердігердің айтуынша, кемшіліктер түзетіліп, қазір жұмыс жанданған. Енді қыркүйекте есігін айқара ашпақ. Жалпы, Қосшы қаласында бүгінде әрқайсысы 1200 орындық 3 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның екеуі биыл, біреуі 2023 жылы пайдалануға берілмек. Десе де, бұл шаралар 10000-ға жуық баланы мектеппен толық қамтуға бәрібір жетпейтін көрінеді. Мына мен қосып, тағы 2 мектеп болады. Бірінші сентябрьге дейін. Енді ол проблема кішкене жеңілдеді, но бірақ шешілмейді. Бізде тағы бір проблема, қазір мектеп ашылғанымен бізде әлі Қосшыда отдел образования оқу бөлімі жоқ. Өз бюджеті өзіне берілген қаланың бас қатырар проблемасы бір бұл емес. Шаш етектен жаңа оқу жылында шәкірттерін қарсы алатын ұстаздармен тікелей жұмыс істейтін білім бөлімі әлі жасақталмаған. Бұған қоса жол мен 2 жыл бұрын берілу керек болған аурухана жыры да жақын арада аяқталады деу қиын. Жалпы 2018 жылы ауыл жолдарын жасау үшін 8 миллиардтан астам ақша бекітілген осы капитальный ремонт деген жобаға байланысты. Бірақ әлі күнге дейін біздің жолдарымыз батпақта. Көп мысалы 70% Қосшы қаласының жолдары әлі жасалынбады. Тұрғындар сөзіне сенсек, 4 жылдың ішінде қаладағы 72 көшенің тек 19-ы жөнделген. Мердігер компания жоспарды орындауға әдеттегідей қаржы жетпейді деп ақталды. Олар бюджеттен бөлінген ақшаны күте-күте әбден шаршапты. Поселок Қосшы получил статус города. Былтыр жазда Қосшы қала статусын алғанын білеміз. Бұрын барлық қаржыны Ақмола облысының әкімдігінен алса, енді өз бюджеті бар. Осындай аумақтық өзгерістердің зиянын тұрғындар көретіні өкінішті. Не болса да жалғасып жатқан жұмыс тоқтамауы керек еді. Республикалық бюджеттен қаржы бөлінген қаладағы барлық нысан мерзімінде пайдаланылуға берілмеген. Мұны назарға аламыз. Біз тұрғындармен кездесіп, мәселелер тізімін жасаймыз деп келістік. Мәжілісмендермен бүгін бірінші рет кездескен халықта әзірге бірақ тілек бар. Ақмола облысынан сайланғандықтан өңірдің тыныс тіршілігін үнемі назарда ұстаса екен дейді. Нұротандық депутаттардың Ақмола облысына басталған бүгінгі іссапары 10 күнге созылады. Халық қалаулылары тұрғындарды толғандырған өзекті мәселелерді талқылау үшін 15 аудан орталығында болып, тіпті шалғай елді мекендерге де бармақ. Шамкен Байырбек, Әлиби Ерел, Атамекен Бизнес.